Ордабасы ауданындағы суару каналынан мәйті табылған 9-шы сынып оқушысы Аружанның өліміне қатысты сот процесі басталды. Күдікті ретінде Төрткіл ауылының 2 баласы қамауға алынған. Олардың үстінен 3 бап бойынша іс қозғалды. Қаза тапқан қыздың анасы тезіктілердің ауқатты отбасыдан шыққанын айтады. Сондықтан таныстар арқылы сот шешіміне әсер ете ме деп алаңдайды. Төлеп деген экс-әкімнің баласы, екіншісі Бибарыс деген ауқатының баласы, ауылдан естіп отырып, 5 адвокат жалдаған, прокуратураны сотты да сатып аламыз деген әңгімелер естіп отырмын мен ауылдан. Мен талап етемін, соттың да әділ өткенін қалаймын. Әділдік болсын деп қалаймын. Үрейлеріңіз бар ма сонда? Иә, уже адвокаттардан үрейлерім бар.